Келдім, көрдім, қалдым. Бұл өңірдің мемлекеттік қызмет органдарының жаңадан мемлекеттік қызметке келген мамандарды тұрақтандыру үшін жүзеге асыратын принципі. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен қазіргі таңда мемлекеттік қызметке жас мамандарды тарту жұмыстары жүріп жатыр. Жас маманға әдістемелік көмек көрсету үшін заңнамамен тәлімгерлік институт қарастырылған. Өткен жылы өңірде мемлекеттік қызметке қабылданған 168 жас маманға сынақ мерзімі мен тәлімгер бекітілді. Ал 2021 жылдың маусымынан бастап, облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің бастамасымен өнегелі тәлімгер жобасы іске қосылған. Жобаға 20 жас қызметші қатысты. Оларға бағыт-бағдар беруге облыс әкімінің орынбасары, облыстық департамент және басқарма басшыларынан тәлімгерлер құрамы таңдалды. Жалпы тәлімгердің негізгі мақсаты ол келген бұрын-соңды мемлекеттік қызметте істемеген азаматты, яғни мемлекеттік органдағы оның негізгі жұмыстарымен таныстыру, қалай жүріп тұру керек, яғни оның мәдениеті мемлекеттік орган, соның яғни келген адамға тездетіп бейімделіп кетуге ықпал ету. Заманбек Дербенов қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы. Мемлекеттік қызметке келгеніне бар жоғы бір жыл болған. Темір ауданында оқып өскен ол мемлекеттік қызметте еңбек етуді бала күнінен армандаған. Қазір сол арманына қолы жеткен шақта білімін шыңдап, тәжірибелі аға буынның ақыл кеңесіне жүгініп жүр. Өнегелі тәлімгер жобасының қатысушысы. Заманбек Дербенов қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы. Мемлекеттік қызметке келгеніне бар жоғы бір жыл болған. Темір ауданында оқып өскен ол мемлекеттік қызметте еңбек етуді бала күнінен армандаған. Қазір сол арманына қолы жеткен шақта білімін шыңдап, тәжірибелі аға буынның ақыл кеңесіне жүгініп жүр. Өнегелі тәлімгер жобасының қатысушысы Заманбек Дербеновтың тәлімгері болып, облыстық білім басқармасының басшысы Жолдас Батырхан бекітілген. Биылғы жылға да жоспарымызды әзірлеп жатырмыз. Енді әрине негізгі мақсат бұл арадағы Заманбек Кәрімұлының салық саласында жұмыс жасаған менде мемлекеттік қызметкерге қойылатын талаптар ол біркелкі, бірдей. Өнегелі тәлімгер жобасының ресми тәлімгерлік институтынан айырмашылығы тәлімгер мен тәлім алушы әртүрлі мемлекеттік органнан бола алады. Сондай-ақ жоба аясында тәжірибе алмасуға уақыт шектеуі жоқ. Мәселен, Заманбек Дербенов тәлімгері Жолдас Батырханнан сабақ алып жүргеніне 8 айдан астам уақыт өткен. Жас маман әлі де үйренерім көп дейді. Жолдас Нұрланұлы өзінің біліктілігімен, өзінің тәжірибесі молдығымен танылады жалпы. Және де үйренгенім бұл жобада мемлекеттік қызметшінің жалпы қандай болу керек, өзін қалай ұстау керек, мемлекеттен қызметтен тыс жалпы өмірде қандай болу керек, мемлекеттік қызмет істеріндегі біліктілікті арттыру, осы тұрғыда өзіме көптеген тәжірибе алдым деп есептеймін. Болашақта осы тәжірибемді мемлекеттік қызметте қолдануға тырысамын. Бүгінгі таңда облыс аумағында 3905 адам мемлекеттік қызмет саласында еңбек етеді. Оның 21% немесе 818-і жастар. Жанар Чапаева, Жаслан Жұбай, Тәулік.